Құйынды денелі ақ сақалдар, соқыр мұқалдар емес, тірі жандар, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Тамаша, ары қарай. Жанелек. Өлең сөздің патшасы. Авторы сен. Өлең қой, Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар жер даласы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы, тектес көңіл күйге арналса. Бөтен сөзбен болғанша сөз арасы. Ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін бұл жұрттың сөз бір. Тамаша. Гүлдария. Мұқағали Мақатаев. Мен оның сүйем, күнін сүйем. Ағын өзен, асқар тау көлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған. Бәрі маған отан деп шырылдаған. Жаным менің кеудемді жарып шықты. Боз торғай бұлының шырылдаған. Тамаша. Айсана. Мұқағали Мақатаев. Шыда, шыда. Шыда, шыда, шыдай тұр, шыда тағы. Шыдамдыны мына өмір ұнатады. Үміттің құла не құлатаңын. Әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе. Өмір, өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын. Шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағын. Өте жақсы. Ал, Абдрахман. Мұқағали Мақатаев. Ана. Мен оның ана, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірімнен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін мен, өзіңдей асылдамын. Таусылып өз өзіңнен шашылмағын. Байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл топ басып тозбасыма. 200 жазсам саған бірін арнап. Ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер. Құба талдан еміген бесігімді. Тамаша болады. Қошеметтеп қояйықшы.